12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Құрметті кітап сүйер қауым. Жаңа кітапқа жарқын жол жобасы аясында кітапхана қорына жаңа келіп түскен абайтанушы, жазушы, ғалым Тұрсын Жұртбайдың екі кітаптан тұратын «Толық адам» кітабын назарларыңызға ұсынамыз. Бұл екі кітапқа Абайдың шығармашылық өміріне, көркем әлеміне және ойлау жүйесі мен психологиясына қатысты ұзақ жылдар бойы зерттелген зерттеулердің тұжырымдамалары енгізілген. Сол шыншыл, хақ және жалғыз атты бірінші кітапқа Абайдың даналық маегі мен Абай танудың ең күрделі де тылсым жұмбағы болып табылатын исламды әлемдік исламдық пәлсапалық тұрғыдан ойлау және оны қабылдаудың төрт сатысының алғашқы екі сатысы пайымдалады. Бірінші саты, яғни жан азығы шариғат. Бұл фәни тіршіліктегі барлық ақыл ой мен амалдың қам-қарекетін қамтитын таным кеңістігі. Тән азығы тарихат бөлімінде тал бесіктен жер бесікке дейінгі ақ жолдан адаспаудың күллі заңдылығы қарастырылған. Ал екінші кітап сол шыншыл, хақ және жалғыз атты зерттеудің тікелей жалғасы болып табылады. Жоғарыда айтып өтілген Абайдың исламды әлемді исламдық пәлсапалық тұрғыдан ойлау және оны қабылдаудың төрт сатысының кейінгі екі сатысы осы екінші кітапта пайымдалады. Екінші кітаптағы ақыл азығы мағрифат бөлімінде жаратқан мен жаратылысты жүрегінде кір қалдырмай шексіз тану, сол арқылы толық адамнан кемелдікке өту барысындағы жан мен тән, жүрек айнасы, ар-ождан мәселелері талданады. Иман азығы ақиқат бөлімінде мәңгі бақилы ғұмырдың ең соңғы нұр әлемі, жаратылыстың түпкі түйіні ақиқат сатылары Абайдың көз қарасы арқылы сараланады. Ақыл, қайрат, жүректі бірдей ұста, сонда толық боласың елден бөлек деп, ақыл кеңес берген ұлы Абайдың толық адам, кемел адам болуға ұмтылған тұлғаға қоятын талаптары қандай? Абайдың негізгі ұстанымы қалай болды? Олай болса, осы кітапты оқуға асығыңыз.